Солтүстік Қазақстан облысында тасқынның алғашқы толқыны өтті. Бұл жайында кеше мамандар айтты. Енді екінші толқыны бола ма? Одан не күтеміз? Есіл өзенінің деңгейі түсті ме? Облыстағы су қоймаларындағы қазіргі ахуал қалай? Бұл жайында бізбен тікелей байланысқа қосылған Солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті ақпараттық аналитикалық тобының бас маманы Жазира Қожахметова жауап береді. Жазира, амансыздар ма? Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы таң, естіп тұрмын. Облыстағы қазіргі ахуал қалай? Сергеев су қоймасында су деңгейі түсті ма? Облысымыздағы су тасқынына жағдай әлі де күрделі. Сергеев су қоймасындағы су деңгейі түсе бастады. Осы соңғы тәулікте 3 сантиметрге төмендеді. Қазіргі деңгейі 3 метр 60 сантиметрді құрады. Бұл жаңағы су тасқынының екінші деңгейі басталуда бізде. Қазіргі сәтте Есіл ауданының Покровка селосындағы деңгейі осы тәулікте 31 сантиметрге көтерілді. Жаңағы екінші толқын демек дегеніміз осы міне келе жатыр. Қазіргі сәтте жаңағы Қызылжар ауданы Пришинка селосында да судың деңгейі 24 сантиметрге көтерілді соңғы тәулікте. Осы тәулік ішінде Петропавл қаласына екінші деңгейі келеді деп күтудеміз. Оған сақадай саймыз. Және де Қазгидрометтің болжауынша екінші су тасқынының екінші толқыны әлі де бірінші толқындай көп су әкелмейтініне сенімдіміз. Жалпы су тасқынының басынан бері 3419 үйді су басты. Осы өткен тәулікте су басқан үйлер тіркелген жоқ. Да, аталған 3419 үйдің 196-сынан су осы күнге міне кетті. Қазіргі сәтте жалпы облыс бойынша эвакуацияланған адамдар эвакопункттерде орналастырылған. Және де туыстарының үйінде орналастырылған. Біртіндеп халық өз үйлеріне қайтып барып жатыр. Су кеткен үйлерден ондай 764 адам үйлеріне қайтып барды. Және де эвакопункттерде көшірілген халыққа жағдайлары жасалып, дәрігерлік психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Тамақтандыру жағы да дұрыс қамтылған. Облыста жұмылдырылған барлық күштер мен құралдар ол төтенше жағдайлар министрлігінің, қорғаныс министрлігінің, жергілікті атқарушы органдар және еріктілер қосылған күштер мен құралдар түрлі жұмыстарды тәулік бойы атқаруда. Енді Қазгидрометпен сіздер хабар алысып отырсыздар ғой. Екінші толқынды қай күндері күтіп отырсыздар және ол қай аймақтарға қауіп төндіруі мүмкін? Қазіргі сәтте су тасқынының екінші толқыны Есіл ауданынан өтіп, қазір Қызылжар ауданына келді. Осы тәулік ішінде Петропавл қаласына келеді деп күтудеміз. Халыққа әзірше өткен елді мекендерден өткен екінші толқыны өткен елді мекендерде су басқан үйлер жоқ әзірше. Жағдай енді бір қалыпта өтіп жатыр. Сол деңгейде өтеді деп сенімдіміз. Жазира ханым, Қызылжарда Петропавлдың маңында өткендері көрсеткен кезде су екінші қабатқа дейін жетіп тұрған болатын. Ол су кетті ма қазір? Қазіргі сәтте су енді қалай қарқынмен келді, сол енді қарқынмен тездетіп тез арада кетіп жатыр. Үйлер әлгі бойында судың тұрған несін қарасақ, жаңа белгілер қойдық, қай жерде су алғашқыда келген, сол белгілерден енді елеулі мөлшерде кетіп жатыр су. Ал аймақта жол байланысы қалай? Барлығы қалпына келтірілді ме? Жол байланысы жаңағы жалпы жолдардың 69 учаскесін су басқан, су тасқынынан басынан бері. Әлі де олардың 6-ауы қазіргі сәтте қауіпті түрде тұр.
11 жерден жол төсемі ашылған. Оның қазіргі сәтте үшеуі әлі қауіпті жағдайда тұр. Бірақ енді жұмыс атқарылып жатыр. Тоғыз нелерді, проблемалық жерлерді дұрыстау үшін. Қазіргі сәтте облысымызда 4 елді мекенмен жол қатынасы қиындау. Ол жаңағы аралда қалған Прибрежное кенті. Одан кейін жолын кесіп кеткен Вишневка, Альшанка деген Қызылжар ауданының елді мекендері. Жазира ханым, ол жоқ жерлерде нелер құтқарушылар қайықпен және үлкен мына биік нелермен машина көліктермен қатынауды үзбей ұйымдастыруда. Жалпы су тасыған аймақтарда тұрғындар тарапынан үйімде қаламын, жағы мал жанымды күзетем, құжаттарым бар деген секілді, қымбат дүниелерім бар дегендей әртүрлі жағдайларда сылтауратып, сіздердің бұйрықтарыңызда бағынбай жатқан фактілер бар ма? Мәселен, кейбір аймақтарда тіркеліп жатыр екен, көшпейміз, осы жерде боламыз, қара шаңырағымызда боламыз дегендей. Ондайлар әрине бізде болды. Жаңағы алғашқы толқын келердің алдында ондай халық көп болды бізде. Одан кейін елді мекендерді су басып, үйлеріне су кіре бастағаннан кейін ғана олар бізге көніп шықты. Ондай халық барлығы шығарылды деп айтуға болады. Және де жаңағы шығарылған халық әлі де сол үйлерін барып сенбеген халық енді. Әлі де үйлерім бар, бір қарап кетейікші деген сондай өтініштер келіп жатыр. Және де қайықпен құтқарушылар апарып енді. Кейбіреулерінде сол жерде жаңағы ит, мысық, сондай үй жануарлар қалып қойды деген сондай мекенжайларын бізге беріп жатыр. Сол мекенжайлармен нақты барып соларды құтқарып жатырмыз. Және өз енді халық одан кейін енді көніп, сеніп, қазіргі жағдайда қауіп төніп тұрған халық жоқ, барлығы қауіпсіз орындарға орналастырылған. Жазира ханым, бізді көріп отырған көрермендер қауіпті аймақтағы, жалпы құлақ қағыс айта кетсеңіз, су келген кезде, эвакуация жүріп жатқан кезде нені ескеру керек? Қандай құжаттар өзіңізбен бірге болу керек? Енді су тасқыны келіп, эвакуация жарияланған елді мекендердің халқына, жерлестеріне айтарым, әрқашанда енді өз жеке куәлік, жеке құжаттарыңызды алған жөн, және егер мүмкіндік болса, ертерек өз жеке құжаттарын және үйге мүлкіне қатысты құжаттарыңызды салып қойсаңыздар, жаңағы неге рюкзак немесе ыңғайлы сумкаға салып қойсаңыздар, сосын өздеріңізге қажетті жеке гигиена құралдары және де ең қажетті киім шамалы минимуммен салып қойсаңыздар дұрыс болады. Себебі қазір эвакуация жаңағы көнбей, содан кейін кейіннен дереу көшірілген, шұғыл көшірілген халық қайтадан үйіне сұранып жатыр. Апарып беріңдер, менен аннан дәрі дәрмек алуым керек, немесе құжат алуым керек деп. Сондай жағдайға ұшырамау үшін, ешкімге қауіп төндірмес үшін алдын ала өздеріңізге қажетті ылғи ішетін дәрі дәрмектеріңізді салып қойсаңыздар, құжаттарыңызды салып қойсаңыздар, және үй жануарларыңызды, ит, мысық, жаңағы кептерлер болды бізде жағдай көшірген, соларды бәрін алдын ала эвакуациялап, эвакуация шараларына енді көніп солай жасағандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Алдын ала көшкен дұрыс, себебі шұғыл көшкен кезде бір нәрселеріңізді ұмытып кетесіз, немесе қажетті дүние қалып қояды. Ол суға кетіп, содан кейін сізге жарамсыз болып қалуы. Иә, өзіңіздің де өзгенің де өмірін қауіп тікпеңіздер. Жауабыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті ақпараттық аналитикалық тобының бас маманы Жазира Қожахметова болды.